Кез келген қылмыстық істе сот айыптаушының болжамын емес, тек бұлжытпас дәлелдерін ғана қабылдайды. Ал ондай дәлелдерді іздеу және табумен криминалистика ғылымы айналысады. Қылмысты кім жасады, қашан, тәуліктің қай мезгілінде? Бұл сұрақтарға толық жауап беру үшін болашақ құқық қорғаушылар криминалистика ғылымын теориялық тұрғыдан ғана емес, практика жүзінде меңгереді. Қазақстандағы ең үлкен криминалистикалық полигон Астанада орналасқан. Мақсұт Нәрікбаев атындағы Қазақ гуманитарлық заң университетіндегі полигон соңғы заманауи құрылғылармен жабдықталған. Онда түрлі қылмыстық оқиғаны сахналау үшін арнайы құрылғылар пайдаланылады. Ал студенттерге отандық криминалистика саласын терең зерттеген тәжірибесі мол кәсіби мамандар дәріс береді. Ең басты, біз студенттермен бірге осы белгілі бір қылмыстық іс бойынша, яғни имитация жасау арқылы сабақ жүргізу барысында осы тергеу әрекетін жүргізуді оқып үйретеміз. Ең басты бұл жасалынған қылмыс бойынша оқиға болған жерді қарап тексеруді жүргізу барысында үш кезеңге бөліп қарастырып жүргізу. Ол ең бірінші дайындық кезеңі, жұмысшы кезеңі және қорытынды кезеңі дейді. Профессор бүгінгі дәрісте үш түрлі қылмыстық оқиға бойынша студенттерге сараптама жүргізуді тапсырды. Бірі банкты тонау операциясы болса, енді бірі қарақшылық оқиғасы. Ал студенттер тергеуші, дәрігер, сараптамашы, полицейдің роліне еніп, қылмысты дер уақытында ашуға тырысты. Бүгінгі криминалистика сабағы біз үшін өте қызықты болып өтті. Біз үшін теориялық білімді практикамен ұштастыру өте маңызды болып келеді. Және де бүгінгі сабақта біз теориялық білімді іс жүзінде қолдануды үйрендік. Және болашақта осы оқу барысында біз шын қылмыстық орындарға бара алмаймыз, бірақ та осындай полигондар біз үшін қылмыстық істі визуалды түрде сараптауға үлкен мүмкіндік береді. Криминалистикалық полигон білікті сот сарапшыларын даярлаудың ажырамас бөлігі. Сондықтан алдағы уақытта студенттердің білімін шыңдау үшін еліміздің жетекші заңгерлері мен құқық қорғаушылары келіп арнайы дәріс өтеді.